Сосын Алла Тағала бізге айтады: "Уала тақрабу зина". Зинаға жақындамаңдар. Иннаху кана фахишатан ва саа сабила. Ол деген сондай бір арсыздық, және ол бір сондай жаман жол. Алла Тағала оны да жол деп атаған. Ол да жол. Немесе Алла Тағала былай деп айтады: "Уала тақрабул фавахиша". Арсыз істерге жақындамаңдар. Ма захара минха ва ма батана. Оның адамдардың көзінше жасалып жатқанына да, оның тығылып жасалатынына да жақындамаңдар дейді. Міне, қазір менің көзім тура жолдама. Алла Тағала оны тура жолға түсіргісі келеді, көзді. Мына көз тура жолда болу керек. Естеріңізде ме? Сонда бір хадис-ül құдсида, егерде мен ол құлымды сүйетін болсам, сондай бір керемет сыйлық жасап жатыр енді. Мен оның көзі болам дегендей нәрсе. Яғни оның көзі тек мен сүйетін нәрселерде ғана жүреді. Ол тура жолда. Міне ондай құлдың көзі тура жолда. Сондықтан жаңағы тығылып жасайтын нәрселер болсын. Сондай бір жасалатын нәрселер. Далада кетіп бара жатып, бір нәрсеге қарап етіп, дұрыс емес нәрсеге қарап етіп, қарап өтсем, қарасам, бірақ мен намаз оқып жүрген адаммын. Дұрыс па? Яғни намаз оқитын кезімде, бесіннің уақытында намазда тұрған кезінде тура жолдамын. Бірақ жаңағы нәрсе кездескен кезде мен сол жолдамын. Тура жолда емеспін. Бұл нәрсені мен жөндеу керекпін. Бұл менің әлсіз тұсым. Алла Тағала ешкімнің бір айыбын ашқысы келіп тұрған жоқ. Бірақ бұл осал тұсым. Қазіргі күндегі жаңа бір Инстаграмда болып отқан нәрселерде мысалы. Әркімге белгілі мысалы. Немесе бір жағдайы жақсы адамның үйіне бардым. Енді үйінде керемет дүниелер бар екен. Көзім таң қалды. О, шіркін, нандай болса менде, нандай болса деген нәрсе. Көзім тура жолда емес. Менің көзім болмайтын нәрселерді тілеп отыр. Бұны не үшін айтып отыр? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: кімде-кім өзінен дәулеті мол адамның үйіне барса, содан шыққан соң дереу өзінен дәулеті төмен адамның үйіне барсын дейді, ананы емдеу үшін. Міндетті түрде процедура қабылдау керекпіз. Болмайды әйтпесе. Мен өзімнен төмен үйге барып, сол кезде орныма тура жолға қайтамын. Егер әйеліңізбен бірге барсаңыз, әйеліңізбен бірге бару керексіз жаңағы төмен үйге. Үйге тура жолда қайтып келетіндей. Міне, осындай нәрселер бар.